Жеті атасын білген ұл, жеті жұрттың қамын жер. Ұрпаққа аманат, балалар хабары. Ассаламу алейкум, достар. Микрофон алдында Аман Қарлығаш және Елемес Ерболат. Достар, бүгінгі хабарымыздың тақырыбы бауыр. Ағайынды жігіттер мен қыздар өздерінен жасы кіші інілерін бауырым деп те атайды. Бауырлар өзінен үлкендерге қанша арқа сүйеп еркелесе, олардың аға апалары да ерекше көзбен қарап, жақсысына сүйсініп, жаманына күйінеді. Тілегін тілейді, ақыл кеңесін береді. Осыған орай, бауыр да олар үшін өз қызметін аямайды. Аға апалары ол үшін малын да, жанын да ортаға салады. Отқа да күйет, суға да түсет. Ертеде төлек атты батыр болыпты. Қазақ пен қалмақтың арасындағы бір қақтығыста қазақ жағы жеңіліске ұшырап, төлек батыр олын артына мінгестіріп қашып келе жатса, «Ағатай, бізді қалдырма» деп, Есенбай, Құлтан деген інілері алдынан шығыпты. Соңында дұшпаны өкшелеп, алдынан екі інісі шырқырағанда, төлек батыр, «Көзімнен аққан қанды жас, атаңды күнде жау қумас. Әйелдің ұлы аттан түс, Құдайым ұлсыз қалдырмас. Емшектес болған қос бауыр, төлекке қайтып табылмас» деп, баласын жауға қалдырып, екі інісін құтқарып қалған екен. Достар, бауырға байланысты бабаларымыздан қалған мынадай даналы сөздерді жаттап, есімізде сақтап жүрейік. Жақыныңды жат етсең, жатқа күлкі боларсың. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше, хош, сау болыңдар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.